Биыл тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың туған күні тойланбайды. Яғни ешбір ауқымды іс-шаралар жоспарланбаған. Бұл туралы Мәдениет комитеті мәлімдеме жасады. Неге кейзет редакциясы министрлікке Назарбаевтың туған күніне қатысты ресми сауал жолдаған болатын. Комитет хабарламасында Астана күніне орай 5 шілдеде концерт өтеді. Ал Назарбаевтың туған күніне арналған жиын өткізу жоспарланбаған делінген. 1998 жылы маусымның 10 күні жаңа Елорданың халықаралық тұсаукесер рәсімі өтті. Бұл күн 2006 жылға дейін Астананың туған күні ретінде мерекеленіп келді. Кейіннен парламент депутаттары заңға тиісті түзетулер енгізіп, мереке күнін 6 шілдеге ауыстырды. Содан бері жыл сайын 6 шілдеде Елорда күнімен қатар Назарбаевтың туған күні кең көлемде аталып өтілуде. Тіпті пандемия кезінде де отшашу шашып тойлаған болатын. Ал кейбір ақпарат көздерінде Биыл Назарбаев 82 жасын Дубайда немесе Лондонда жақындармен атап өтуі мүмкін екені жазылған. Айта кетейік, бұған дейін Назарбаев Ресей президенті Владимир Путинмен кездескен болатын. Олардың кездесуі барысында қандай әңгімелер талқылағаны белгісіз. ЗТБ парақ